Үйіңізге игілік балы бізім телеқараушылар. Бүгін дүйсенбі, ем біз сізді өзіміздің ертеңгі көрсетуімізді қошлаймыз. Ем бүгінгі бізім көрсетуіміз әлемет ярасықлы ертегіге бағыслаған. Түн өнлерді бізім Россия президентінің грантының фондының ярдамыман бірнеше Қарашай Шеркеш Республикада яшайтан халқларының тілінде ертегілер салынғанлар. Сол ертегінің бірісі ноғай тілінде салынған ол шолпан деп аталады. Онда бізім Қарашай Шеркеш Республикадың өкімет драма театрының артистлері, басқа әдемдер, көп әдемдер қатынасқанлар, көп күш салғанлар. И сол ертегі бізім балаларға да, яс иконлерге де икон сауға болар деп сенеміз. Сөйлі болса, сол шолпан деп аталған ертегіді қарамаға шақырамын. Қызым, зат етесің. Менің даман анам, пұста. Тағы да со елдізларыңа қарайсың ма? Бүгін бек ярасық елдізлі көк. Аша, бір бұлытта йоқ. Сен қашан ұйықлақсың? Ва, анам, біраздан бараман. Маға сенмен тұрма боле? Әлбетте. Бүгін ай қайдай әкенің қараш? Ярасықла. Амнау қайда елдізді? Ол Юпитер. Сен қайт болардың атларын есіңде тұтасың? Мен қасмана болғын келеді. Қыз балаға тиісілі сайлау тұм. Елбетті. Көзіне көрсетеш, мен ноғайдың әмсаулай Кавказдың бірінші космонавты болы ақпан. Еректегі планеталарға ұшы ақпан. Аллах айтса, абы елдіздің аты затты? Әлбетте, ол Венера. Абысты оға шолпан деп айтадылар. Ертеңі елдіз. Оныман көшкіншілер, туарды бақпаға ертеңікте қай заман шығаряқларын білгеннер. Шолпан екі сүйгімді сақылайды деп санағаннар. Оны маға кішке заманымды айтқаннар. Ауға шолпан деп неге атағанлар? Ол пек ярасық, ем қайғылы, еңліме мен байланысылы. Сома, айташ анам, тілеймен. Аруашы, тұңла. Ерте-ерте заманда бір пек ярасық қызы яшаған. Аты оның шолпан болған. Сол қызды бар сүді сүйе таған, ем оның ярасықлағына сұқлан атаған еділер. Оннан ардайымда ярық суға таған еді. Бір ел, кішкен екей шолпан, обыр құтқады ярасады. Ем сол елғыз мұның сау яшында есінде қалады. Қалай ярасық қызсың, елдізді елтырайсың. Сенің орның көкте, неге десе, сенің аруың өзіңе қас болақ, әдемлерге қайғы әкелейік. Шолпан сол елғыз ақында өзінің ата анасына айтады. Ешбіреуге де тыңлама, аялым, елама. Сенің ярасықлығың әдемлерге игілік сауғалап, өрін жүріклерін елтсек, емі арықландыр, а? Керек өбейік қыз. Қыз орамға шықса, бар сәді тынып,
оның ярасықығына сейірсініп қарайтаған еділер. Яслар оны ярататаған, тек сөйлемеге тартынатаған, өзлерінің оға тиісілі тұл екенлерін сезетаған еділер. Мен әрдайымда да бізім қызымыз насыпты болсын, ем оға руян елдас тұрасын деп Алладан тілеймін. Ол сөзсізді өзіне тиісілі әдем тәлір. Оға ян досты белгілемеге мен тілім бармас. Әдейім басқалар еттандай болып, мен өзім аталып екінің дұқтан олмеп қалды. Аше, сен турасын айтасың. Анам, асыз атаңын етейік ту болсыз ба? Зат, зорман берейік ту болсыз ба? Ақмағым, әлбетті берейік тумыз. Біз сенің насыплі болғаныңды сүйеміз. Шолпан икон қыз болып өскенде, қимаслары да оннан ерек тұрып басыладылар. Неге десе, мұның қасында олар көрінмейтаған еділер. Олардың қыздың қасиеті тұл, ярасықлығы қорқыстатаған еді. Шолпан не бекерасы? Ол келінгілей бар ясыларда тек оға қарайды. Оның янында біз өзімізге ян елдас табыламыз. Аманда оның бір юық қимасы бар еді. Бір затқа да қарамай, ол шолпанның ардайым да қасында. Аты Ақ Гүл. Ақ Гүл, мен яуғызбан. Адамдар менен ұзақланадылар. Бар сүрді тұтта, мен сен жанында аман. Әсетпе, олар сен ярасығыңға күндейділер. Мен оға сүйінгенді етпеймен. Ол обыр құртқа үшін айтқан екен. Қой, сенінті өзің асын табарсың. Өзіңге келіскен қосағымды расарсың. Сау ол, сен мен ардайымды демеулейсің. Ембір кере, ол өзінің қысметін расады. Ол тиісілі егіт яс еді. Аты байет еді. Мен қызым үшін қайтып бір қуанамын. Ол соңылыққа өзіне тиесілі ян досын тапты. Мен қараймын да бізге той қазірлімден керек. Ама бар затта онда еңіл болмады. Ақ Гүл айтпай, ясыртын байетті сүйіп тұрған екен. Ем байет шолпанды сайлағаны үшін қызды кешіре ялмаған. Ақ Гүл! Күнлеу Ақ Гүлді оғырсызлық етпеге қыстады. Ол обыр құртқаға келді, ем өзінің қиналуы ақында хабарлады. Ол мен сүйгенін тартып алды, тек ол оға қарайды. Мен не зат етекін, не зат етейін. Тілеймен саға обыр құртқа, он ярасығы кетсін, ем байет сүймесін деп айлет. Ару, мен саға ярдам, етермін. Қалай тұрызат? Яшын өзім қимасынды таслау. Мені Диана, екеуімізді шынты досылық. Класта барысыды бізге сұқланадылар. Артур, менің шаш өрмен тартқанды, ол ұнып күттаппан соққан. Әнді ол қатерімізді қалдырмайды. Аше қызым, шынты досылық бек егізат. Аше, сол обыр құртқа шолпанға зарар етті ме? Обыр құртқа қызды аңылып тұрады. Аманда ярасықлығын көріп, айтаяқ затларын айталмайды.
оның орнына ол шолпанның қимасы келіп айтқан затларды хабарлайды. Ай, қызалақ, сенің арулығың саға қас болақ деп мен саға айтқанымды. Адемлердің арасында саға тынышылық болақты. Барысы де саға сұқланып, еректен қарап, сен оларға юлдыз болып көкте тұрма керексін. Айгүл, сен неге етесін үйтіп? Неге десен, сен жарасқын қайға келеді. Байы сен соншын сайлады. Ама мен өртеден сүйгімен үндіксі біз арамызда достылық жоқ. Неге елайсың, ару шолпан? Ол мен терек сенмен сөйлейді ағаны. Маға адамдардың ішінде тынышылық жоқ. Мен тек қайға келемін. Оғыр құртқа ма көкті елдіз болмай ереқсін дейді. Олай болса, мен саға ярдамаспаға болақпан. Сен күнмен бірге көктен ярқырап түряқсын. Менім анам атам. Байетті қалдыр алмаймын. Шолпан, бір зат болғаным, біреу сен қатерін қалдырғаным. Бар затты ару. Бір заттан да қорқпа, мен сенің қасыңдаман, мен сені біреуге де қорлат сияқтыман, сен менің насыбымсың. Шолпан болған затларды мұтып қарледі. Барсы де тойға әзірленіп басладылар. Ата-анасы бек сүйінділер. Ама байет басқа ясларды шолпанға қарағанларын тешкеріп, тез-тез ашуланып паслады. Бір кере олардың біреусімен ұсыласып талды. Болды, тоқтаңыз! Обыр құртқа әмтерек ұшын айтқан екенлер. О, таң терек, мен юлдызларының арасында тұрмаға разыман. О заманда мағамын мен сені көкке көтерейім. А менім анам, атам, мен жүн қиналы ақтыларым. Қорқпа, сені Аллах көтересі көрсінлер, сұқлансынлар деп яратқан. Ата-анаң сен өзінің орныңды тапқаныңа сүйініклер. Сөйтіп шолпан көкке көтерілді. Сау кеше, ата-анасы, байет оны үзледілер. Айыртенікте шолпан туя тұрған көкте күннің қасында көрділер. Міне енді шолпан сүйініп адемлерге қарайды. Сығырлы ярасықлығы ман белседі. Емсигумердің юлдызы деп саналады. Анам, қалай ару әңіме? Мен оны юлдызларымға айта айтақпын. Елбетті айтарсың, қызым менім. Бал қараушылар, бүгін бізім студияда қонақта Шолпан деген ертегіде бас роллерді ойнаған артистлер Нурадин Казаков, Қарашай Шеркеш өкімет драма театрының артисті, бізім яз қатнасушымыз Айгүл Есенеева Шолпан деген ертегіде бас ролін ойнаған. Нурадин, ең басты мен сұрауым, мұны ертегілер ақында. Біз бәрімізді балалықта атайлардан, абайлардан ертегілер есіткеміз, ол бір затларға сұқланғанбыз, бір затларға сейір еткеміз. Сен есіңде ме балалықта сен ноғай ертегілер есіткесің бе өзіңнің ясы күндеріңмен? Есіткенмін, еще ертегілерді тыңдасаң, бала заматында құжырлы болып, зауық көріп, солай
сүйініп тұрастаның. Мен бір ертегесімде еған, үшінші кластайымды көремен сөз аматында, атамын бірге отырып, үш қаз бәлі қаздан ертегеді, ома шешіп айтқанда, сөз аматында сөз ертегі сүйтесінде еған еді. Соң 11-ші класқа көшкенден соңды өзім бебемге сол ертегі өзімді айтқаным, соны айтқарып айтып, соны ұйықталмай атқарғаным. Нұға ерлар бұрынлы, о ерларды тыңлап көп сөздердің манесін аңламай келіп, қайдам атамнан, анамнан сұрап, сүйіп ерлар шештіртіп, манесіне ес беріп тұратан ек балалай. Әші Нұрадин, о сейір туғын едесе, сен сондай әйелді туғасын, сондай әйелді өзкөсін, сізің әйелді ноғай тілге, ноғай адабиятқа бек икон ес берледі. Әміні сенші, Айгүл, сен балалықта ноғай тілді ертегілер есткес ме? Мен өйтіп бірам есткендей есімге кемейді. На проекті басылағанда, сүйіп барғамын на проектке, сол білмей таң үшін. Ноғай тілді сүйемен, өзім яман сөйлейтінді көремен, сон үшін нәдей проекті участвететін кеген. Сау бұл, енді со проект ақында біраз терен хабарласқым келеді сізмен. Сен енді, Нұрадин, сен театрда құлғыт етен адем, о бірінші туыл, сен сценада да, сахнада да, ертегілерді ойнайсың, түрлі басқа спектакльлерді ойнайсың. Міні бұл проектке қатынасқаның саға не яңылыға келді? Мен затқа сүйіндімді на проекті. Біріншісі сол сау осын біздің басшымыз, біздің құралымыздың. Мені деп, я сауқады ярдам етіп, ақша беріп, қолайларынан ақша беріп, халқа кезек зат етпеге амал беретініні. На проекте қайтып айтайымды, тілеріміз өлятыр, шүмінді өлятыр. Әм зат үшін сейірім қалып, затқа сұқыланып еткенімге ноғайлар етпейтініна о проекті. Директорлері орыс қыз мен біліп, главный режиссерлары Қарашай қыз. Амандала құры орысшату, құры қарашайшату, шеркешшеді, абазашады, ноғайшады. Әрбір, мен біздің республикамызда 5 мүлет бар деп санаймыз, мұндай өмір ұяшып келеті анлар деп. Әрбір 5 мүлеттің үстінінде ертегі язғанларына бек сау ол айтамын мен оларға. Айгүл, сен айтың, сен тілді бек әрі білмейді аның, соң үшін мені проектке келгенен соң, сен өзіңе бір яңызат білдің ме, ноғайша сөйліп, игі сөйліп басладың ма сонан соң? Ару сөйлемейті аңным, 15 ясында оқыма кеткемін Ставропольді яшап, сөйлемейті аңным адемлермен. Сон үшін ноғай тілді 1 кластында школда да оқиты аңек, но сүйті-сүйті мұтасын сөйлемесін. Но на проекті участвет етіп, көп сөздерді, көрі үже білмей сөзді аңлап басыласын аше. Сон үшін маға бек яраған. Шолпан деген бек ярасықлы ертегі көп затқа балаларды, ясы көңілерді үйретеді. Мені қалай ойлайсыз, о ертегінің еңді терен мәнесі не деді? Мәнесі маға яраған, мен главный герой болып өткен, аңлаған сұпатым. Яшауда яманлық етпей ярамайды да, ең басты сол болар. Анда айтылады ярасы қыздың ақыннан, онаға қайтып, яман бір шидетке ек өзі. Просто ярасы қыз үшін яман атнасы сетіп астайтанылары, сүйті өтпе керек туын соман әсі дей көремін. Мені мен сіз бен елғы сияқтан алдын, о ертегіді тағы бір қарадым, бек ярасы қылы, бек тевентелі етіп салынған бізім ноғай кейімлер, бізім ноғай терме, бізім домбыра, әдемлердің сұпатлары, олардың сөйлігінлері, елбетті кеспілі актерлар, қатынасқанлар, олардың яшауға қарасылары да сосы ертегіден көрінеді. Міні олардың ішкі дүниясы болсын, обыр құртқады бұлай ойнама керек, атасын, анасын бұлай ойнама керек. Міні Нұрадин, сен әлде яс әдем. Мені атадың ролін са, ойнама қолай еді ме, еңіл еді ме? Қайтып етейм сізге, надан алдын, Шолпаннан алдын, Қырымхан Межеваға бағысланған спектакль сағаламыз біз. Ашы. Сонда мен Қырымханның атасын Баубекті ойнаймын. Ашы. Сонда ойнаған заматындағы
орысша айтқанда опытым, ұсталығым. Ұсталығым, сонда тапқан ұсталығым, сома еңгілік берді мында ойнамаға. Айгүл, қалай ойланасың, сен алдыда сосындай проектілерде түрлі белгі театрман яшауыңды байланыстырғын келген болар. Сосы проект саға не зат берді? Яраған, ну, айтқандай, ну, родин театр совсем басқады, көрімен. Мен надан басқа кішкі ролім болған еді кинода. Испытание ауылын, ноғайша кино шығақ. Бізді естіген, көрген әдемлер де ойланарлар деп, мен сізді бек икон разылымды білдіремін, не десе, өзімді неше иылар сосы қазанда қайнап келеміз, еміні сізді яс әдемлер келселер, бізім артымыздан бізге ызлап, сөнміз, ешті тілімізді сақланар деп сенім. Ем сізге алдыда сондай көп спектакльлер болсын, фильмлер болсын, проектлер болсын, үмітіңіз толсын. Ем сосы ертегі халқ ішінде яйылып, бізім халққа пайдасын әкелсін. Бүгін бізге қонаққа келгеніңіз үшін бек разыман, бағалы қараушылар. Бүгін бізім студияда қонақта Шолпан деген ертегіде қатынасқан, белсінді қатынасқан яз артистлер Нурадин Казаков, Айгүл Есенеева болдылар. Яхшылықпан қалыңыз.